Үшінші тамызға арналған жұлды жорамал. Тоқты, бұл күні барлық нәрсен өзгертуге мүмкіндігіңіз бар. Бұл өзгерістер жақсы болама, жаман болама, барлығы тек сізге тікелей байланысты. Сол себепті батылға адамдар жасауға дайын болғаныңыз жөн. Бүгінгі күні қабылдаған шешімдеріңізге көп деген нәрселер байланысты болады. Ең алдымен келіп түскен ақпараттардың барлығын жете тексеріп алыңыз. Содан кейін ғана барып, жағдайларды сараптап, қорытынды жасауыңызға болады. Торпақ. Жұмысыңыздың барлығы тыныш болып көрінгенімен, сізге сақ болуға кеңес береміз. Әріптестеріңіздің бірі сізге тұзақ құрып, соны жоғардағыларға жеткізуі мүмкін. Десе де, бүгінгі күні орын алатын жағдайлардың барлығы сіздің жақын арадағы болашағыңызға жақсы әсер етеді. Сіздің сәттілігіңіз жаныңызда, оны уысыңыздан шығарып алмаңыз. Егіздер, сіздің барлық мәселелеріңіз сіздің жүйелі түрде жұмыс жасап, әріптестеріңізге, көмекшілеріңізге нақты түсіндіре білуіңіздің арқасында шешімін табады. Тек үрейге бой алдырмаңыз. Сіздің шешендігіңіз сәттілікке жетуге кепіл бола алады. Шаян, барлығы әдемі болу үшін ешкімнен ұят болмасын деп үрейлене әрекет ету сізді сәттілікке жетелейді. Егер сіз кейбір мәселені қалай шешуге болатын білмесеңіз, тәжірибесі мол адамдардың көмегіне жүгінгеніңіз дұрыс. Мұнда тұрған ешқандай ұят нәрсе жоқ. Егер мәселелеріңіз шешімін тапсын десеңіз, қателіктерге ұрынғыңыз келмесе, өзгелерден көмек сұрай біліңіз. Арыстан, бүгінгі күн ұраныңыз үнемдесең ұтылмайсың болуы керек. Молшылық пен қымбат нәрселерге құмар арыстандарға үнемшіл болуға кеңес береміз. Сол себепті артық ақшаңызды қозғамаңыз. Бүгінгі күн жаңа шаруаларды қолға алуға аса қолайлы емес. Сондықтан тек ескі шаруаларыңызды аяғына дейін жеткізіп, солармен айналысқаныңыз жөн. Бекеш, бүгінгі күні ойланып қана әрекет етіңіз. Қаржыңызды қалай болса, солай жұмсау сіздің қалтаңызды жұқартады. Тыныш жүрсең, алысқа барасың дегенде естен шығармаңыз. Бұл күні маңызды шешімдер қабылдауға кеңес бермейміз. Ал сәттілікке жету үшін басыңызды қатырып, әрбір қадамыңызды жақсылап ойлануыңыз керек. Таразы, бүгінгі күні ұрыс жағдайларынан аулақ болғаныңыз дұрыс. Әріптестеріңіз бен достарыңыздың әрекеттері бұрыс болып жатса да, олармен келіскендей сыңай танытыңыз. Тіпті таныс емес адамдармен де сөз таластырудың еш қажеті жоқ. Жұлдыздар кешкі уақытта келіп түсетін ақпараттарға назар аударуға кеңес береді. Дәл осы ақпараттар алдағы күндері сіз үшін барынша құнды болмақ. Саршаян, бүгінгі күні жақында жұмысыңызға қатысты қабылдаған кейбір шешімдеріңізді қайта қарастыруыңыз мүмкін. Кейбір саршаяндар одан да жақсырақ ұсыныстарға ие болып, немесе орын алатын оқиғалар барлығын өзгертіп, саршаяндар барлығын жаңадан бастауы мүмкін. Мерген, бүгінгі күні сіздің өміріңізде маңызды орын алатын жаңа танысулар немесе кездесулер орын алуы ықтимал. Сол себепті кездесулердің бірінен де бас тартпай, шақырған жерден қалмауға кеңес береміз. Себебі бүгінгі күні сол бір адамды жолықтырып қалуыңыз әбден мүмкін. Дәуешкі, бүгінгі күні бұрындары сәтсіздеп қолыңызды бір сілтеп кеткен шаруаларыңызда сәттілікке жетуіңіз ықтимал. Кейбір шаруаларыңыз көптен бері көрмеген алыс туысқаныңыз немесе танысыңыздың көмегімен шешімін табады. Соқойғыш, бүгінгі күні сіздің көп уақытыңыз кішкентай бөбектер мен егде жастағы қарияларға бас көз болумен өтуі мүмкін. Сол себепті іскерлік сөйлесулер мен романтикалық кездесулерді кейінге қалдыруымыз ықтимал. Есесіне жақындарыңыздың жанында болып, олардың үлкен мәселелерінің шешілуіне атсалысасыз.
Балықтар, бүгінгі күні сіздің бұрындары жылы жауап қоя салған ескі қателіктеріңіз, немесе таратқан жалған ақпараттарыңыз су бетіне қалықтап шығуы мүмкін. Алайда бұл жағдайлардың барлығы ұрыспен аяқталуы мүмкін екенін ескеріңіз. Сол себепті жұлдыздар бүгінгі күні ұрыс жағдайларының көп боларын ескертеді. Ал бұл жағдайлардан тек төзімділік пен икемділік танысаңыз ғана шыға аласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.